Баршаңызға қайырлы күн. Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен бірге тары қосылған сүзбелі пирог слезы ангела немесе қазақша періштенің көз жасы деген өте дәмді, нәзік әрі үлпілдек пирогты дайындайтын боламыз. Бұл пирогтың атауы суыту процесінде пайда болатын осындай тамшылардың арқасында шыққан болатын. Видеоны қосып қойып, менімен бірге осы пирогты дайындауға кеңес беремін. Себебі өте дәмді, өте тез жасалатын пирогтардың бірі болып табылады. Ең алдымен қамырын дайындайтын боламыз. Ол үшін електен өткізілген ұнға қантымызды және қамыр қопсытқышымызды салып, жақсылап араластырып аламыз. Қантты өз қалауыңыз бойынша аз немесе көп мөлшерде қосуға болады. Кейін ұсақтап туралған суық сары майымызды саламыз. Және түйіршіктер болғанша қолымыздың көмегімен жақсылап тұрып, біріктіріп араластырамыз. Қатты ұсақтаудың керегі жоқ, арасында осындай үлкендер түйіршіктер болса, ештеңе етпейді. Енді бізге осы түйіршіктерден қамыр илеп шығаруымыз керек. Ол үшін бір сары уызды салып, жақсылап араластырамыз. Әрине, бұл жеткіліксіз, себебі қамырымыз әлі біріккен жоқ. Сондықтан мен қосымша үстіне бір ас қасық қаймақ салатын боламын. Қаймақты йогуртқа немесе кәдімгі суға алмастыруға болады. Қамырды ұзақ араластырмаймыз, себебі құрамында сары май болғандықтан қолымыздың жылуымызбен еріп кетуі мүмкін. Бізге ең бастысы осылай біріктірілген қамыр шықса болды. Енді осы қамырымызды жаятын боламыз. Пирогтың қоспасында тары болғандықтан ең алдымен тарымызды дайындап қоямыз. Ол үшін ыстық сүтті үстіне құйып, 30 немесе 45 минутқа қойып қоямыз. Сонда тарымыз сүтті өзіне сіңіріп, өте жұмсақ болып тұрады. Қамырымыз 15 минут тоңазытқыштың ішінде болды. 15 минуттан кейін осылай қамырымызды алып, осылай пергамент қағазының ортасына салып, оқтаудың көмегімен жақсылап тұрып жұқа қамыр илеп аламыз. Бұл пергаментсіз де істеуге болады. Оның орнына жай ғана ас үйде табылатын целлофан дейміз ғой, пакет. Соның көмегімен де осылай жұқа қамыр қылып жаюға болады. Қамырды жайып болғаннан кейін өзіңіздің пісіретін формаңызды алып, үстінен қойып, пішінін келтіріп аласыз. Менде диаметрі 22 сантиметрлік форма болды. Мен осы формаға пісіретін боламын. Енді форманың түбін пергамент қағазын төсеп, оның үстіне жаңағы кесіп алған, дөңгелектеп, пішіндеп кесіп алған қамырымызды салатын боламыз. Қалған қамырды осылай біз пирогымыздың шеттеріне жабыстыратын боламыз. Ол үшін ыңғайлы болу үшін өстіп жеке-жеке аз бөлшектерге бөліп аламыз да, қолымыздың көмегімен осылай әдемі шеттеріне жабыстыратын боламыз. Егер сіздің формаңыздың диаметрі 24 сантиметр болатын болса, онда қамырды кішкене жұқалау қылып жаясыз. Сол кезде қамырыңыз тура жететін болады. Менде 22 диаметрлік сантиметр болғандықтан, мен кішкене орташа қалыңдықта жайдым. Қамырымыз пеште көтеріліп кетпеу үшін осылай шанышқының көмегімен бір жүргізіп аламыз. Және үстіне пищевая пленка немесе осындай пакетикті алып, жабыстырып, бір жарты сағатқа тоңазытқышқа салып қоясыз. Қамырымыз дайын болғанша бірінші салмасын жасайтын боламыз. Ол үшін кез келген майлылықта сүзбені аламыз. Немесе тіпті пакетиктегі сүзбелі массаны да алуға болады. Бірақ мен осындай түйіршіктелген сүзбені алдым.
Және ол біркелкі масса болу үшін мен осылай арнайы електен қасықтың көмегімен ұсақ түйіршіктер қылып осылай жақсылап тұрып өткізіп алдым. Егер уақыттарыңыз тым аз болатын болса, онда дайын сүзбелі массаны да алып дайындауға болады. Сүзбемізге қаймақ қосатын боламыз. Менде мұнда 20% қаймақ, негізі әртүрлі процентте қаймақты алуға болады. 15, 25 немесе 10 деген сияқты. Мендегі сүзбе түйіршіктелген болғандықтан мен 150 грамм қаймақ қостым. Ал сіздер егер сүзбелі масса алатын болсаңыздар, онда 100 грамм қаймақ қосатын боласыздар. Массамызды біріктіргеннен кейін оның үстіне 3 сары уызымызды салып, енді тағы да жақсылап араластырып аламыз. Енді келесі кезекте қантымызды саламыз. Бұл жерде өз дәміңізге қарай, бұл берілген граммнан аз немесе көп мөлшерде де қант қосуға болады. Сүзбенің майлылығы аз және сүзбелі масса алатын болсаңыздар, қамырды пісіру кезінде бұл масса бірігу үшін сіздер манка, яғни манная крупа дейміз, немесе ұн қосасыздар. Барлығын описаниеге жазып кетемін. Сүзбелі массамызды дайындағанша бізде мына жерде тарымыз да дайын болды. Осылай барлық сүтті өзіне сіңіріп өте жұмсақ болып тұрады. Тарыны сүзбелі массаға қосып, жақсылап тұрып араластырып аламыз. Бұл пирогты тарысыз да істеуге болады. Ол кезде де өте дәмді шығады. Бірақ үйде тары болғандықтан мен осылай эксперимент жасап көрдім. Қамырымыз қатты, тоңазытқыштан алып, алдын ала 180 градуста қызып тұрған пеште осылай қамырымыздың шеті қызарғанша 15-20 минуттай пісіріп аламыз. Кейін пештің қызуын 160 градусқа түсіресіздер және қамырдың үстіне сүзбелі массамызды жақсылап тұрып жайғастырамыз. Әрбір шетіне осылай қалақтың немесе қасықтың көмегімен осылай кіргізіп жақсылап тұрып сүзбелі массамызды салатын боламыз. Мен бұл сүзбелі массаға ұн немесе манка қоспадым, сол себепті 55 минуттай пісті. Ал егер сүзбелі массаңызға ұн немесе манка қосатын болсаңыздар, онда 30-35 минутта пісіп шығады. Енді пирогымыздың екінші салмасы ақуызды салманы дайындайтын боламыз. Ол үшін миксер керек болады. 4 ақуызға 4 ас қасық қант кететін болады. Миксермен ақуызды араластырып отырып, қантты кезекпен кезек салып, осындай міне жып-жылтыр әдемі меренга дейміз, осылай салмасын жақсылап тұрып дайындап аламыз. Міне біздің пирогымызды дайын болды, өте әдемі шықты. Осындай қоңырқай түсте шығады және үстіне қасықтың көмегімен ақуызымызды жайғастырамыз. Негізі үстіндегі узоры өз қалауыңыз бойынша немесе кондитерлік мешок дейміз ғой, соның көмегімен де қоюға болады, немесе осындай қасықтың көмегімен әртүрлі узор қылып салуға болады. Дайын болған пирогымызды қызып тұрған пешке салып, үсті қоңырқай түстес болғанша осылай пісіріп аламыз. Пештен бірден пирогты алғаннан кейін осындай тамшылар шығу үшін міндетті түрде суық жерге қойып қоямыз. Тоңазытқышқа немесе балконға қойып қоюға болады. Егер осы рецептпен және менің айтқан кеңестерімді сақтай отырып, осы пирогты пісіретін болсаңыздар, әрбір дастарханның сәнін келтіретін пирог болып шығады және дәмі өте дәмді болып шығады. Тарысыз да, тарымен де пісіріп дайындауға болады. Міндетті түрде дайындап, мені белгілеп кетіңіздер. Астарыңыз дәмді болсын.